Қостанайда жедел жәрдем көлігі камера автокөлігімен соқтығысып қалды. Облыстық денсаулық сақтау басқармасының мәліметі бойынша, жедел жәрдем көлігінде ауыр халде ауруханаға бара жатқан бір азамат болған. Ол басы жарылған күйде ауруханаға жеткізілді. Қасында бірге болған жұбайы да зардап шекті. Сонымен қатар, дәрігері мен жедел жәрдем көлігінің жүргізушісі де түрлі деңгейде дене жарақатын алды. Қазір сотқа дейінгі тергеп-тексеру амалдары жүргізіліп жатыр. Атырауда Жайық өзенінде 13 жастағы жеткіншек суға кетті. Қайғылы оқиға Еркін қала елді мекенінде болды. Тағы бір азамат Құрманғазы ауданының Шарон ауылындағы су айдынына батып кетті. Бұл екеуі де рұқсат етілмеген жерге суға түскен. Жалпы облыс бойынша жыл басынан бері 16 адам құтқарылса, тағы 17 адам тілсіз жаудың құрбаны болды. Оның үшеуі балалар. Тараздағы Мармарис мейманханасының ауласындағы тез пісетін тағам дайындайтын дүңгіршек өртеніп кетті. Өрт шалған аумақ 20 шаршы метрді құрады. Зардап шеккендер жоқ. Алдын ала болжам бойынша өрт электр желісінен шыққан. Өртпен күреске жеке құрамның 20 қызметкері мен 5 арнайы техника жұмылдырылды деп хабарлайды Жамбыл облыстық төтенше жағдайлар департаменті. Қостанай облысының Әулиекөл ауданында өрттен бір азамат қайтыс болды. Өрт жеке тұрғын үйден басталып, оған жапсарлас салынған қора жайларға жалғасқан. Қызыл жалын шалған жердің жалпы аумағы 180 шаршы метрді құрады. Тілсіз жаумен Қостанай облыстық төтенше жағдайлар департаменті жеке құрамының 7 маманы мен 2 арнайы техникасы күресті.